Қызылорда қаласы, Президентский парк аумағы, Еңбек көшесі. Көшемізге тас төселген. Осы көшенің бойынан жер сатылады. 8 сотық, орта жағына үйге арналған фундаменті бар, биік, размері 14 те 15-ті құрайды. Стакандары бар, құйылған, подушкасы 30 сантиметр, фундаменті 70 сантиметрді құрайды. Фундаментіміз коттедж үйге арналған. Суымыз келіп тұр. Ауламыздың соңғы бөлігінде екі контейнер қалдырылады.